Жеке брендімнің атауына нұқсан келді деп Шымкенттік 61 кәсіпкер өткен жылы әділет департаментіне шағым түсірген. Оларды зерделей келе 14 әкімшілік іс қозғалып сотқа жолданған. Өзгенің тауар белгісінің атын жамыл пайда таппақ болған азаматтарға қандай жаза қолданылады? Тауардың түп нұсқасымен жалған екен қалай ажыратуға болады? Келесі сюжеттен көреміз. Пайда таппақ болған пысықайлар халық арасында кеңінен танымал, яғни Азелит, Доместос, Пакмая, Сайман, Санбел, Лего, Эйпл, Маккофе, Киткат сынды брендтерді таңдаған. Олар тауарлардың жалған түрін шығарып, саудаға салған. Кәсіпкерлерден келіп түскен арыз шағым негізінде Шымкент қаласындағы әділет департаменті өткен жылы 14 әкімшілік іс қозғап, 9 миллион 700 мың теңгенің төңірегіндегі тауарды тәлкілеген. Кейбір жылдамдар енді тесті тексеріс шараларын қозауға жеткілікті негіздемелер болмағандықтан, олар бойынша түсіндірмелер берілген арыз иелеріне. Сонымен қатар, жалпы бізге келіп түскен жолдандар, арыздар, яғни, сонымен бірге Шымкент қаласының экономикалық тергеп тексеру департаменті арқылы келіп түскен материалдар бойынша, жалпы көлемде 14 әкімшілік құқық бұзушылық туралы істер қозғалған. Бұлардың барлығы сотқа жеткізіліп, сот арқылы құқық бұзушыларға қатысты тиісті шаралар қолданған болатын. Егерде қандай да бір тауар түрі күдік тудырса, мамандар ең біріншіден бағасына баса мән беру керектігін ескертеді. Сондай ақ қаптамасына мұқият зер сала отырып, салмағын өлшеп алғанда артықтық етпейді дейді. Көбінде жалған тауарлардың мөлшері қорабында көрсетілген санға сәйкес келмейді екен. Әсіресе азық-түлік тауарларын аларда аса мұқият болған абзал. Жалғанды подделка дейді, енді оригинал заттар. Маккофе бар. Сол мысалға сіздерге көрсететін болса, мынау жалғанды, бұл жерде айырмашылығы, тесіктері әртүрлі болады. Ал тура осының несі, оригиналы тесігі, мысалы, мында бір үлкен тесік, артында да бір үлкен тесік. Одан бөлек, цветовая гамма дейді ғой. Фотода да оригиналында сәл бұлыңғыр болады да, ал неде подделкасында мынандай анық боп, жаңа цветімен айырмашылығы бар. Одан басқа, мұнда бізде не бар? Мысалы, осындай тауар заттардың көп жалғанда заттар шығып жатыр қазір. Базарда да бар, магазиндерде де бар. Бұны қарайтын болсақ, мына жерде қазақша, орысша нұсқасы болады, қалай қолдану керек екенін. Одан басқа штрих-коды басқаша болады. Осындай заттар, сосын мына жерде версия 2.0 деген жазуы жоқ подделкасында, оригиналдарында осындай болады. Осыдан алғанда байқап қарап алу керек. Жалған тауар өндірушілермен қатар оны саудалаған кәсіпкерлер де жауапкершілікке тартылатынын айта кетейік. 2023 жылы тауар таңбасының құқықтық иесінің келісімінсіз заңсыз пайдаланған азаматтарға 1 миллион теңгеден астам айыппұл салынған. Бүгінде тәлкіленген жалған тауарлардың көзі жойылды. Гүлнар Асқарқызы, Рулан Рүстемов, Диана Алиқызы, жаңалықтар.